Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қыздырғыш құралдар, қысқа тұйықталу, балқымалы сақтандырғыш деген бірнеше тақырыптарды біріктіріп өтеміз қазір. Бірақ көлемі сондай үлкен емес, да? Вот қыздырғыш құралдар деген. Қыздырғыш құралдар дегеніміз ол электр тоғының жылулық әсеріне негізделіп істелінген, иә? Biz айтып едік қой, электр тоғының бірнеше әсерлері болады. Жылулық әсері, электрлік әсері, магниттік әсері, немесе электромагниттік әсер деп атады, одан химиялық әсер деген, иә? Осының электр тоғы жүріп тұрса, оның бойынан, но аз болсын, көп болсын, әйтеу жылу бөлініп тұрады. Ол оның жылулық әсері деп айтылады. Сонда қыздырғыш приборлар дегеніміз осы электр тоғының жылулық әсеріне негізделіп жасалынған приборларды айтады. Мысалы, оған не жатады? Сонда жылулық әсері электр тоғының жылулық әсерінен болады екен, иә? Жылулық әсерінен қыздырғыш приборлар. Қыздырғыш прибор деп қояйықшы, қондырғы прибор. Приборлар жасалынады, иә? Одырған не жатады? Мысалы, жаңағы мысалы оған пеш, электр пешті, электр шамы, өтек, өтек дейді ғой. Өтек тағы сол сияқтылар жатады, иә? Тағы сол сияқтылар жатады. Оларды жалпысы қыздырғыш приборларды кедергісі көп материалдардан жасайды. Кедергісі көп материалдардан. Кедергісі көп материалдардан жасайды. Кедергісі көп материалдан жасайды. Обычно оларға қандай-қандай материалдар дегенде, бірінші нихром деп айтады, иә, нихром. Нихром. Олардың кедергісі, меншікті кедергісі 1.1. 1.1 микроом. Микроом көбейтілген метр, да? Одан кейін вольфрам деген нәрсе болады, иә? Вольфрам. Вольфрам. Олардың меншікті кедергісі 53 наноом. 53 наноом көбейтілген метр. Вот нихромның көбінде плитадар жасайды, иә? Плита, электроплитадардың ішіндегі спиралы сол нихромна жасы. Вольфрам дегеніміз электр қыздырғыш шам дейді, иә? Электр шамы. Енді қазір ол көп қолдама, лампа накаливания дейтін, иә? Ішінде жаңағы несі болады. Вольфрам болады, одан кейін сыртында шыны болады, сондай шамды айтады, иә? Бұл мына ұқсаған шамдар ғой, бұл егер бүйтіп кішкентай сызып көретін болсақ, мына заңдас, иә? Мына ұқсаған. Мына бүйтіп қояйықшы енді. Вот мына ұқсаған электр шам, иә? Осының ішіне вольфрамнан жасайды екен, иә, балалар? Бұлардың балқу температуралары өте жоғары дейді. Балқу температуралары 1000-нан 3000 астам. 1000-нан 3000 астам. Балқу температуралары 1000-нан 3000 астам. 3387-ге дейін. Температуралар балқудары 1000-нан 3387 деп тұрғаны ол жаңағы вольфрамның балқу температурасы. Осындай екен, иә? Сосын кейін енді неге оның температурасы өте жоғары болады дегенде, иә? Өте жоғары болатын себебі мынаның ішіндегі температура, мына колба дейді, шыны колбаның ішіндегі температурасы 3000 градус маңайында болады.
3000 градус. Көрдің бе, шамның ішіндегі 3000 градус. Егер ол оның ішінде ауыр болатын болса, 3000 градуста ол уже жанып кетеді ғой. Өйткені жанып тұрған оттың ішіндегі температура 2000 градус маңайында болады. Сондықтан ана жерде оттегі болмау керек. Ішінде вакуум болу керек. Ал егер вакуум болатын болса, онда ана металдар тез буылана жоғары температурада. Оны қандай да бір нәрсе ұстап тұру керек. Бір, екінші оның ананың сыртын атмосфералық қысым бар ғой, бүйткен міне. Ішінде екеуін қысым теңеспесе, сыртындағы қысым іші вакуум болатын болса, ондар шынын сындырып жібереді ішіне қарай. Сондықтан ішін, оның ішін неменемен толтырады дегенде ішін азот, не? Аргон тағы сол сияқты инертті газдармен толтырады. Жоғарғы температурада реакцияға қатыспайтын сондай газдармен толтырады. Тотығы реакциясы жүрмейді деген сөз ғой онда. Осындай газдармен толтырады екен, ия балалар. Содан кейін ол 3000 градусқа дейін қызғанда мына жаңа вольфрамдар өте қызып отырып аппақ сары болады. Сосын ол жарық болып маңайына шашады деген сөз. Осындай, ия. Ал енді осы шамдарды бірнеше қазір электр шамдарын бірнеше топқа бөледі. Әрине біріншісі жаңа қыздырғыш шам, де. Вот электр шамдарын бірнеше топқа бөлуге болады. Біріншісі қыздырғыш шам, да. Қыздырғыш. Қыздырғыш шам дегеніміз іші жаңағы вольфрам бар, вольфрам қызғаннан кейін жарық шығарады ғой, сондай шамдарды айтады. Қыздырғыш шам, иә. Онда 3000 градуста қызып, ол ақ жарық шығарады. 3000 градусқа дейін қызады. 3000 градусқа дейін қызады, сосын кейін қайтеді, ақ жарық шығарады, иә. Ақ жарық шығарады. Жаңа қызатын материалдың өзі жарық шығарады, иә. Аппақ сары болып қызады. Сосын кейін ол жарық шашады деген маңайына қыздырғыш шам. Екінші диод шамдар деген шам болады. Қазір ол көп деп қолданады, әсіресе мына кішкентай шамдар, иә. Диод. Диод шамы деген. Диод шамды бұлар қызған жартылай өткізгіштер жарық шығарады. Бұл жартылай өткізгіштер қызған жартылай өткізгіш. Жартылай өткізгіш деген өзі сол металдан қосып қорытпасынан шығарады, ол да жаңағы метал заңдас, бірақ оның қасиеті бөлектеу болады сәл. Осы жартылай өткізгіштерді тоқ жүрген кезде ол қызып әртүрлі өңді жарықтар шығарады екен, иә. Осы жарық шығарады. Үшіншісі күндізгі шам дейді. Дневная лампа деп айтады ғой. Күндізгі шам деп айтады қазақша. Күндізгі шам, дневная лампа деген. Қазір енді нелерде, офистерде, үйлерде, мектептерде ішінде ылғи осы шам қолданады, иә. Бұл газ разряды кезінде, бұнда газ разряды болады. Газ разрядынан жарық шығады. Сырты ақшылығы былай труба бар ғой, енді сол трубаның ішінде газ болады, сол газ разрядтанған кезде ол жарық шығарады. Осындай дневная лампада бұның эффективность жоғары, қуаты аз бола тұра жарықты өте жақсы шығарады сондай. Енді шамдар туралы, қыздырғыш приборлар туралы осыны айтуға болады, иә. Қыздырғыш приборларда сонда жаңағы негізгі оның бөлетін нәрсе сол жылу жаңағы Джоулиенс заңы бойынша анықталады, иә. И квадрат РТ деген, вот былайғы.
Тоқ күшіне құрлы көп болсаң, ол жаңағы оның қуатта көп болады деген сөз. Енді қысқа тұйықталу деген ұғым бар балдар. Ол электр қондырғыларын қолданған кезде бір еске алатын нәрсе, оның қысқа тұйықталу болмау керек. Қысқа тұйықталу деген сөз, егер қысқа тұйықталу болатын болса, тоқ күші ерекше көбейіп кетеді де, онда жаңа электр қондырғылар істен шығады, еріп кетеді, бағып кетеді, жанып кетеді, не өрт қаупі бар. Адам тоққа соғылатын қауіп бар, сондай-сондай зиянды жағдайлар болады. Қысқа тұйықталу деген. Сонда бірінші қысқа тұйықталу деген не екенін анықтау үшін, бұл толық тізбек үшін ол заң қайтадан еске түсірейік. Толық тізбек үшін ом заңы, толық тізбек үшін ом заңы дегеніміз мына ғой. Бұл толық тізбек дегені, мысалы, мына жерде электр шамы бар деп байқа, оның сыртқы кедергі дейді. Сосын кейін ол жаңағы тоқ көзіне қосу тұрады былай. Тоқ көзінің электр қозғаушы күші ішкі кедергісі. Осы тізбек бойымен жүрген тоқтың шамасын былай тауға, толық тізбек үшін ом заңы. Ол тоқ күші электр қозғаушы күшіне тура пропорционал, жалпы кедерге кері пропорционал. Бұндағы R сыртқы кедергі, кішкентай R тоқ көзінің ішкі кедергісі. Тоқ көзінің ішкі кедергісі де екеуі де кедергі деген сөз. Сонда қай кезде болады? Егер кратить ету деген жалпысы мынандай ғой, болады. Егер случайно болады мынаны бүйтіп тұрған тоқ көзін, мысалы тоқ көзі беріліп тұр былай қарай, электр қозғаушы күші кедергісі. Случайно болады, егер бүйтіп қосып жіберсең, сыртқы кедергісі нөлге тең болса, бұл осы қысқа тұйықталу болады. Қысқа тұйықталу. Сонда қысқа тұйықталу тоғы дегеніміз, ең үлкен тоқ ол сыртқы кедергі нөлге тең болғандағы бұтына формуланы анықталады деген. Қысқа тұйықталу тоғы, иә. Немесе қысқа тұйықталу ұғымы қалай болады дегенде, кедергі нөлге қарай ұмтылған кезде тоқ күшінің максимум мәніне қарай ұмтылуы ол қысқа тұйықталу деп аталады. Қысқа тұйықталу. Қай кезде болды кедергі азаяды деген? Кедергі азаяды, когда өткізгіштердің де жаңаға параллель қоса беретін болса. Мысалы, біз білеміз ғой жаңа, бүйтіп айтқанбыз. Егер өткізгіштер бүйтіп тізбектеліп қосыла берсе, былай қарай. Міне бүйткен да. Ен өткізгіш бар, осындай болса. Осы кездерінің жалпы кедергісі R тең болады. Егер біреуінің кедергісі R болатын болса мынаның, онда R жалпысы ол N көбейтілген R болады. Кедергі көбейеді мұны. Ал егер бүйтіп өткізгіштер параллель қосылса, былай қарай міне. Бүйтіп параллель қосылса да, Ер бұндағы кедергінің бәрі ер, но саны оның N болатын болса, бұл жердегі жалпы кедергі дегеніміз, ер жалпы кедергі біреуінің кедергісін жаңаға N-ге бөлесің. N-ге бөлесің. Бұнда кедергі азая береді. Мысалы, бір 10 болса, оны 1000 кедергіні параллель жалғасың, 1000-нан бір 10 болады ғой, почти 0 деген сөз. Сонда үйде, егер қандай да бір нәрсеге параллель, үйде мысал параллель нәрсенің қоса берсің, общий кедергі жаңа бізде көп болады да, аз болады да, ал сосын тоқ бізде максимум болып кетеді. Өйткені үйде 220 вольт, сосын кейін жаңағы почти нөлге бөлесің ғой, бүйтіп, иә. Тоқ шексіздікке қарай ұмтылып кететін болып тұр ғой сонда, көрдің бе? Вот осындай жағдай болады екен, иә. Сондықтан бұл қысқа тұйықталу деп аталады. Сыртқы кедергінің өте аз кезіндегі тоқ күшінің
көбөйүү кыска туюкталуу деп аталат. Ток күчүнүн резке көбөйүү, кенеттен көбөйүү бул кыска туюкталуу деп аталат. Так, энди ары карай. Энди ошондой жагдайлар болмос үчүн кайтуу керек. Шектеу керек он, я? Сактандыргыч деп айтат. Сактандыргыч колдонулат. Итеп жазып койгоо, ток күчү белгилүү бир даражадан аспау үчүн сактандыргыч колдонулат. Ток күчү белгилүү бир даражадан аспас үчүн сактандыргыч колдонулат. Сактандыргыч дегенибиз мына аксаган нерсе ба? Сырты шыны менен үлкөндөй кылсам, мындай үлкөн болмайт. Вот ичинде жалгыз сымбал көбүндө мынаны тез балкыйтын жиңишке сымдан иштейт, коргасынан иштейт мына ичиндеги сымды. Сосын мына жерде мисалы сыртында жазып турат 5 ампер деп, я. Мисалы 5 ампер десе, кай кезде мынанын ичин бой менен өтөтүн ток 5 ампер болот, сол кезде мына балкып кетет жана балкы малы сактандыргыч деп турган сол. Сосын кийин дереу свет үзүлөт деп карат. Не, свет не только свет жаңа ток үзүлөт деп калат деген сөз го. Мисалы мына жерде бир электромашина бар мисалы, я. Сосын ал ток көзүнө косулуп туруп лай карай. Сосын кийин кандай бир авария чыкса, мына жердеги сактандыргычыбыз бар биткенде. Мисалы 5 ампердин сактандыргычы болду. Мынау обычный рабочий режим. Мынанын ток күчү онун эстеси менен 5 амперден аз болот деңиз, я? 5 амперден аз. Кандай да бир жагдай менен ток күч көбөйүп кетти. Ток күч көбөйүп кетти. Ошол кезде 5 амперге барган кезде мына автоматический үзүлөт булай карай. Сосын кийин мына жерде ток жок боло калат деңиз. Ток үзүлөт, ток жок болот. Сактандыргыч деп отурган ошо. Энди сактандыргычтын балкымалы сактандыргычтан башка да сактандыргычтар колдонулат. Ал автомат деп аталат, я, автомат. Бубайт этет дейт, автомат өзү тарс эткизип жиберет жанагы белгилүү неге жеткенде. Мисалы квартирадарда жанагы 16 ампердин автоматы коюлат. 16 амперден мисалы үйдө 16 амперден аспау керек. Ток максимум жанагы бизде киши жана 16 ампер болуу керек. Мына ошо уруксатталган ошону. 16-тан сен жанагы арнаулуу текшеретин органдардан келип автоматты көрүп көрөт. Сонда сенин автоматың 16 ампердин автомат туруу керек. Эгер ал одон үлкөн автомат турса, ал болмайт деген сөз. Сонда үйдүн ичиндеги жаңагы монтаж жасаган сымдар или кандай бир жагдайдан өрт каупу чыгуу мүмкүн. Сондуктан турмушта 16 амперден жогору кандай токту керектенбейт деген сөз, я. Ону сактандырадан уруксат. Так, энди бир эсеп чыгарып көрөйүк балдар. Бул Кызыл китептен 3227 эсеби. 3227 эсеби. 224 эсеби. 3224 эсебинде былай дейт. Митэ директор козголчу күчү 3 вольт. Электр козголчу күчү 3 вольт. Болатын батареяга кедергиси 2 Ом. Эр кедергиси 2 Ом. Резистор жалганган. Резистордагы кернеудүн түсүү дейт. Резистордун өзүндөгү кернеудүн түсүү 2 вольт дейт. 2 вольт. Кыска туюкталуу кезиндеги токту аныктаңдар дейт. Кыска туюкталуу кезиндеги токту аныктоо керек муну. И максимумду аныктоо керек. Биз жаңа айттык, кыска туюкталуу болот, когда сырткы кедерги нөлгө тең болгон, я? Кыска туюкталуу болот, сонда кыска туюкталуу тогу электр козгоочу күчтү ички кедергиге бөлгөнгө тең болотун болот, я? Биз энди осудан ички кедергини табабыз. Ол үчүн тизбек, толук тизбек үчүн Ом заңын жазайык, я? Электр козгоочу күчү сырткы кедерги кошулган ички кедерги. Энди былай карай көбөйтөбүз, бүтүп шадырлап көбөйтсөк, и көбөйтүлгөн r кошулган i көбөйтүлгөн кичкентай r эпсилон болот. Вот мына турганың ол жаңагы резистордагы
кернеудин түсүү мына мына уу деп отурган осу. Энди остон токтоп атын болсаң, ал уу бөлүнгөн эри болот да. Уумуз нишин уу 2 тең, эри 2 тең 1 ампер чыгат да. 2 2 1 ампер. То есть ток 1 ампер экен, э? Энди мына мына жерден табууга болот мына жерде, э? Эжер жаңа бит жазууга болот. У кошулган и кичкентай эр тең болот электр козгоуч күчү. Остан энди эрди табатын болсаң, эр тең болот электр козгоуч күчтөн кернеудүн түсүүн азайтасың. Сосын ток күчүнө бөлөсүң да. Сонда неше чыгат? 3 минус 2 и бөлөсүң 1ге да. 1 ме? Ток күчү 1ге тең. Значит, бул 1 ом болот, э? 1 ом болот. Brom болду. Энди кыска тыйыкталуу тогун табатын болсо, кыска тыйыкталуу тогу бизде таң электр козгоуч күчү бизде 3ге тең. Эшкиге дерги 1ге тең. Значит, ал 3 ампер болот экен. Кыска тыйыкталуу тогу бизде 3 ампер болот деген сөз ушундай. Я. Так, үйгө балдар, үйгө. Үйгө. Үйгө кызыл китептен. Кызыл китеп. Kızıl kitaptan Kızıl kitaptan 3223 3223 және 225-ші есебін шығару. Есептерді шығару керек. От үйге берілетін тапсырмасы екен, не балдар? Біздің бұл сабағымыз осымен аяқталды, балдар, назарларыңызға рахмет, сау болыңдар.